Біз өзіміз ағарту саласында қызмет еткендіктен, ғылым саласында қызмет еткендіктен бізге аса президенттің қолдау көрсетіп отырғаны бұл сонау 30-шы жылдары қуғындалып кеткен біздің ұлт зиялыларының, оның ішінде қарапайым халықтың тағдырына алаңдатушылық білдіріп, қазіргі кезде барлық жағдайды солардың тағдырын, олардың жаңағы ақталуына үшін көптеген мүмкіндіктерді беріп отыр. Қазіргі кезде ғалымдар осы бұрындары қауіпсіздік комитетінде жабулы жатқан құжаттардың алып, қаншама кітаптар жазып, бұрын белгісіз болып кеткен азаматтардың есімін халыққа танытып жатыр. Сонымен қатар, қазір кезде тәуелсіздігімізге байланысты, көрші елдермен арадағы байланыста да ұстанып отырған саясаты бұл беріктік деп айталамыз. Себебі біз әрбір қандай халық болмасын, біріншіден өзінің тыныштығын, өзінің көрші елдермен ынтымақтастығын қалайды. Біздің тәуелсіз мемлекет болғаннан бергі саясатымызда осы, президентіміздің де өзінің де ұстанып отырған және Қазақстан халықтарына да осы саясатты берік қолдануды, ұстауды талап етуін орынды деп айтамыз.